өрлі ауданында спорттық инфрақұрылым кең дамыған оқушылар мен студент жастардың бос уақытында спортпен айналысуына мүмкіндік мол соңғы жылдары спорттық нысандардың материалдық техникалық базасын нығайту бұқаралық спортты дамыту бойынша ауқымды жұмыс атқарылуда мәселен бүгін баскетболдан қазақстан әйелдер құрамасының жаттықтырушы кеңесшісі нұр сұлтан қаласындағы спортшыларды даярлау орталығының директоры ринат Абетов ауданға барып жас баскетболшыларға шеберлік сабағын өткізді ақсай қалалық нөмірі үшінші мектебінің түлегі ринат абидов кәсіби ойыншы ретінде қазақстан чемпионатының және барысы атырау баскетбол клубының құрамында қазақстан кубогының күміс жүлдегері атанған спортшы ақш оқып тәжірибе жинақтаған еңбек жолын хьюстондағы нба баскетбол ойыншыларын даярлау лагерінде ассистент болып бастады бірнеше жыл втб бірыңғай лигасында Красный крылья баскетбол клубында ойыншылардың дене дайындығын жетілдіру бойынша жаттықтырушы болып қызмет атқарды 2009 жылдан бастап кәсіпқойлар мен әуесқойлар үшін баскетбол лагерін негізін қалап келеді мәртебелі мейманды аудан әкімі Мержан сатқанов қабылдап жас спортшыларға көрсеткен қолдауы үшін алғысын білдірді интересный момент то есть я попал мен өз тәжірибеммен бөлісуге әрқашан дайынмын әрине жастармен өткізілетін мұндай бір реттік кездесу аздық етеді бірақ бір сабақ ішінде қандай психологиялық құпиялар бар шеберлікті қалай шыңдау керек секілді біраз дүниені түсіндіріп үлгеруің қажет ал ондай кеңестер жас спортшыларға қашанда керек мен бұл спортпен айналыса бастағанда қаламызда мұндай жағдай болған жоқ бірақ осы спортқа деген сүйіспеншілігім мені зор жетістікке жеткізді балаларға осыны түсіндіргім келеді менің қолымнан келген жетістік барлығының қолынан келеді шеберлік сағатына тек жергілікті спортшылар ғана емес орал қаласы мен бәйтерек ауданынан келген жаттықтырушылар да қатысты айта кетейік аудан жастарының баскетболға деген қызығушылығы жыл санап артып келеді сейчас мы имеем возможность аудандық балалар жасөспірімдер спорт мектебінде баскетбол сыныбы үш жыл бұрын ашылған еді қазір жетпіске жуық жасөспірім ұлдар мен қыздар жаттығуда осы аз ғана уақытта біз біраз жетістікке жеттік олардың қатарында баскетболдан облыс намысын қорғап жүрген спортшыларымыз да бар республикалық жарыстарға жиі қатысамыз ренат балалардың кумиры бүгін балалардың өз кумирімен кездесуі бұл спортпен айналысуға деген құлшынысын арттырды шаралардың барлығы аудан спортының әлемдік деңгейдегі бәсекеге қабілеттілігін көтеруге және еліміздегі бұқаралық спортты дамытуға бағытталған сөзсіз өйткені аудан жастарының спортқа деген құлшынысы зор яғни ауданда бұқаралық спортты дамыту бағытындағы игі істер жалғаса бермек Аймақ ғабділбарқызы дамир жұтаев ақжайық